Елімізде ресеймен бірге құны 23 миллиард доллар болатын 84 ірі жоба іске асырылуда. Қазақстан премьер-министр Алихан Смайлов Алматыда өтіп жатқан Евразиялық үкімет аралық кеңестің отырысында Ресей үкіметінің төрағасы Михаил Мишустинмен кездесті. Үкіметтің ресми сайтындағы жарияланған мәліметте сенер болсақ, тараптар сауда экономикалық ынтымақтық мәселелердің кең ауқымын, транзиттік және екіжақты жүк тасымалдау көлемін ұлғайту жөніндегі шараларды, шекаралық өткізу пункттерін жаңғырту жөніндегі жоспарларды және басқа бірқатар тақырыптарды талқылады. Алихан Смайлов Қазақстан Республикасы мен Ресей Федерациясы арасында экономикалық кооперация қарқынды дамып, өзара ұлттық сауда деңгейі арта түскен және бірлескен жобалар іске асырылып жатқанын мәлімдеді. Бұл ретте екі ел көшбасшылары арасындағы белсенді саяси диалогтың Қазақстан-Ресей әріптестігінің барлық салаларында жоғарғы қарқынды қамтамасыз етіп отырғанын тілге тиек етті. Өткен жылдың 11 айында өзара тауар айналымы 2021 жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда айтарлықтай өскен. Өнеркәсіптік корпорацияның даму қарқыны жақсы. Оның аясында жалпы құны 1 миллиардқа жоқ 26 бірлескен жоба жүзеге асырылады. Digital Алматы халықаралық форум аясында әйелдердің әлеуметтік экономикалық жағдайын жақсарту мақсатында цифрландыру тақырыбында дөңгелек үстел отырысы өтті. Әйелдер істері және отбасылық демографиялық саясат жөніндегі ұлттық комиссия төрағасының орынбасары Ләззат Рамазанова Қазақстанда әйелдер кәсіпкерлігі белсенді дамып келе жатқан, алайда оның едәуір бөлігі ұсақ және шағын бизнес сегментінде шоғырланғанын атап өтті. Ұлттық комиссия шеңберінде Қазақстанның әр облысында әйелдер кәсіпкерлігін қолдау орталықтарын ашу жобасы пилоттық режимде қосылды. Бұл бірегей жоба, сол себепті кәсіпкерлік кодексінде әйелдер кәсіпкерлігі ұғымы болмаса да, біз осы бағытта қозғаламыз. Бұл кәсіпкер әйелдердің зор еңбегі. Бүгінге дейін осындай 20 орталық ашылды, көрсетілген қызмет саны 30 мыңнан асады, деді ол. Сонымен қатар Қазақстан Республикасының цифрлық даму, инновациялар және аэроғарыш өнеркәсібінің вице-министрі Әсет Тұрсынов мемлекеттік қызметтерді проактивті форматқа көшіру жұмыстары қалай жүргізіліп жатырғанын айтып берді. Мұндай кешенді тәсілдерді алдымен әйелдер бағалауы керек. Кешенді талдау барысында болашақ ана санатына кіру, декреттік демалысты рәсімдеу, қандай да бір артықшылықтарға ие болуында көптеген ақпарат бар. Сонымен қатар қолжетімді интернет пилоттық жобасы ел аумағында әзірленуде. Қазақстан Республикасының цифрлық даму инновациялар және аэроғарыш өнеркәсібі министрлігі қолжетімді интернет атты байланыс саласындағы пилоттық ұлттық жоба әзірленгенін мәлімдеді. Қолжетімді интернет байланыс саласындағы пилоттық жоба бұдан әрі ұлттық жоба деп аталады. Мақсаты халық пен бизнесті интернет желісінде жоғары жылдамдықты 100 мегабит секундына қолжетімділікпен қамтамасыз ету. Жобаны 2023-2027 жылдар аралығында іске асыру жоспарланған. Сонымен қатар жобада бірнеше міндет көзделген. Сымды байланыс инфрақұрылымын дамыту, сымсыз байланыс инфрақұрылымын дамыту, сапаны бақылау және қауіпсіздік, транзиттік әлеуетті ұлғайту және өңірлік хаб құру. Мемлекеттік қолдау шаралары осы бағытта жүзеге асырылды. Сонымен қатар ел аумағында интернет желілеріне ауыл аймақтарды қосу үстіміздегі жылдың соңына дейін 80%-ға дейін жүзеге асырылатын туралы хабарлар айтылды. Сонымен қатар осы жиналыста Қазақстандағы декреттік төлемдердің алу мерзімі қысқарған туралы да мәліметтер келтірілді. Форумда Қазақстан Республикасының цифрлық даму инновациялар және аэроғарыш өнеркәсібінің министрі Бағдат Мусин биылдың өзінде қазақстандық әйелдер декреттік жәрдемақыны бір сағаттың ішінде ала алатынын мәлімдеді. Министрдің айтуынша, қазір бала күтіміне байланысты жәрдемақы алу рәсімі 15 күнге дейін созылған. Бұған дейін ол бір апта ішінде рәсімделуі тиіс еді. Биыл біз босанғанға дейінгі жәрдемақыны алуды бір сағатқа дейін қысқартамыз. Жас отбасылар халыққа қызмет көрсету орталықтарына қалай барып, кезекке тұруды ойламай, балаларына қалай уақыт бөлуді ойласын деп атап өтті министр.